Нұржан Керменбаев соңғы бейнеклипін Мақпал Исабековамен бірге «Зор» фильміне саундтрек ретінде түсірген еді. Ол осыдан 4 ай бұрын жарық көрген. Алайда қарабаланың өзі жеке жанкүйерлерін жаңа бейнебаянымен қуантпағанына біршама уақыт болды. Нақтырақ айтсақ, бір жыл. Айтпаңыз иә, соған өзімді қысылып жүрмін, өйткені концерт болды, концерттің дайындығы болды, мына жылдың басы өзі. Шетелге шығып кеттік, анау дедік, расында демалыс көп болып қалған сияқты. Иә, Керменбаевтың қатты қысылғаны соншалық тіпті демалыстан орала салысымен қызу жұмысқа кірісіп кеткен. Жұмысқа қызу үстінде кірісіп жатырмыз, осындай түсірілімдер бар, басқасы бар, сондықтан жылдың басы жаман емес. Баян тобымен қазір бұйыр саласы дуэт жазайын деп жатырмыз. Үлгеріп қалу керекпіз деп ойлаймын енді. Қарабаланың бұлай асығуының өзіндік себептері де бар. Нақтырақ айтсақ, ол Баян тобымен дуэтінің тұсауын сәуір айында елордамызда өтетін мерейтойлық концертінде кеспек. Бірақ оған дейін бейнебаян түсіріле ме екен? Әлі де әннің сөзі жазылған жоқ, сөзінің жалпы тақырыбына байланысты ән егер сәтті шығатын болса, неге түсірмеске? Ол дуэтке де бейнебаян түсіріп қалуымыз мүмкін. Бірақ әнші көптен күткен бейнебаянын түсіретін әндерін таңдап қойған. Бейнебаян түсіретін әндерім бар, соларға да қазір қызу дайындық үстіндеміз. Оның бірін Нұржан сүйікті жарына арнауда. Жуырда ғана екінші рет әке атанған Керменбаев бұл композициясын осыдан бірнеше ай бұрын жазып қойыпты. Ән дайын, мен жалпы әннің дайындалып келе жатқаны мен ұзақ жазамын жалпы әндерді. Әннің аты «Айналайын» деп аталады. Ең алғашқы әнім шығар келіншегіме арналған. Жалпы келіншегіме екі бала туып бергеннен кейін бір ән жазу былай айтқан кезде қазір бұйырған шығар. Бұл туынды Нұржан үшін ерекше, сондықтан оған түсірілетін бейнебаян да ерекше болады. Жақсы бір ерекше ән сияқты, енді өзіме жалпы қазіргі таңда көңілімнен шығып жатыр. Жиі орындайтын әндерімнің бірі болатын сияқты, бұйырса Алла қаласа. Күтіңіздер, сондықтан жақсы жаңалықтар көп. Бірге болыңыздар. Ендеше, күтіңіздер.